Тікелей эфирде жаңалықтар. Нұр Отан партиясының облыстық филиалы Баймұрат Батыр ауылында қоғамдық қабылда өткізді. Кедергісіз келешек партиялық жобасы аясында өткен жиынға медицина саласының мамандары қатысып, тұрғындардың денсаулығына қатысты шағымдарын тыңдады, кеңес берді. Ауыл тұрғыны Тілектес Жұбаныштың денсаулығы көптен бері сыр беріп жүр. Еркін қимылдай алмайды, таяқтың көмегімен ғана жүреді. Мамандардың қабылдауында болған ақсақал денсаулығына қатысты шағымын айтты. Мен қолым ауыратын еткенім. Түнде азанға дейін бір 7-8 рет шығамын далаға. Соған айтып едім ғой. Соған енді көмектесеміз деді. Омыртқа жібереміз. Ертең кел деді. Соған ырза болып баратырмын мен. Қоғамдық қабылдауға Тілектес қариядан басқа 20-ға жоқ егде жастағы кісілер келді. Көпшілігін мазалайтын мәселе ортақ: қан қысымының жоғарылауы, аяқ қол буындарының сырқырап ауыруы. Тіпті тұрғындар арасында бірнеше рет инсульт алып жүріп тұрудан қалса да мүгедектік ала алмай жүргендер де бар екен. Солардың бірі Өтеубай Тұрымбетов. Науқастың жағдайымен танысқан мамандар бұл мәселені тез арада қолға алып шешу жолдарын қарастыратындығын айтты. Емдік оңалту шаралары нәтиже бермей жатқан жағдайда медициналық әлеуметтік сараптамаға жолданылатын болады. Бұл әлеуметтік шараларға жаңа мұқтаждығын айтып келіп жатқан жандар бар. Ол әрбір шараның өзінің көрсетілімдері бар. Егер әлеуметтік шараларға мұқтаждығын айқындап жатса, мүгедектік тобы бар адамдарға жеке оңалту бағдарламасы әзірленетін болады. Ардагерлер кеңесінің төрағасы ауыл тұрғындарының мүгедектікке өту жөнінде түсіндірме берілуіне ықпал жасауын сұраған. Осыған байланысты бүгін мына кедергісіз келешек республика акциясы аясында осы ауылға арнайы келіп тұрғындармен кездесу жүргізіп түсіндірме жұмыстарын жүргізіліп жатыр. Денсаулығы сыр берген үлкенде Талсуаттағы оңалту мекемесіне барып емделгісі келеді, бірақ ол орталыққа тек бірінші және екінші топ мүгедектер ғана бара алады. Ал мүгедектігі жоқ, бірақ жағдайы қалыпты емес қариялар ардагерлер үйіне барып күндізгі ем алуына болады. Жергілікті әкімдік көлік мәселесін реттеп беретіндігін айтты. Әкімжан Жолтаев, Бөгенбай Абасилов, Қанат Махамбетов, Қызылорда телеарнасы.